Армения елінен әкелінген көліктерді тіркеу мерзімі тағы бір жылға ұзартылды. Енді азаматтар 2022 жылдың 1 наурызына дейін шетелдік көліктің құжаттарын реттей алады. Ақпан айының өзінде өңірде 250-ге жуық автокөлік уақытша тіркелген. Бұл қиын шаруа емес, жеке куәлік сұралады және мемлекеттік тіркеу алымы мен мемлекеттік баж салығы төленуі тиіс. Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамаларына сәйкес ел аумағына уақытша кірген автокөлік құралдары тіркелуге жатады. Сондықтан азаматтар әзір уақыт барлығына қарамастан мүмкіндіктері болған жағдайда келіп есепке уақытша есепке тұрғызып кетулеріне болады. Ешқандай кезек жоқ, ешқандай оның құнында өзгеріс енген жоқ. Сондықтан кез келген уақытта біздер аптаның 6 күнде жұмыс істейміз, таңертең 9-дан кешке 17:00-ге дейін. Сол уақыттың аралығында келіп көліктерін рәсімдеп кетуіне болады.